104 жастағы жапон дәрігерінің өмірлік өсиеті. Ұзақ өмір сүрген адамның әр сөзі тәжірибеден туған шындық. 104 жыл, бір ғасырдан асқан өмір. Соғыс көрді, аштық көрді, технологияның тууын көрді. Бірақ ең бастысы денсаулықтың құнын түсінді. Міне оның қарапайым, бірақ терең кеңестері. Бірінші, салмағыңды бақыла. Артық салмақ жай ғана сыртқы көрініс емес, бұл ішкі жүйенің дабылы. Салмақ қосу дегеніміз ағзаның үнсіз айқайы. Дене ауырлаған сайын жүрекке жүк түседі, ал жүрек өмірдің моторы. Екінші, дәрігерге соқыр сенім артпа. Дәрігер қажет, бірақ жауапкершілік ең алдымен өзіңде. Медицина көмектеседі, бірақ өмір салтыңды ешкім сен үшін өзгертпейді. Дәрі ішкеннен бұрын әдетіңді өзгерт. Үшінші, ғылым бәрін емдей алмайды. Көп ауруды уақытша басуға болады, бірақ аурудың түбі өмір салтында. Ұйқысыздық, ашу, уайым, артық тамақ, осылардың бәрі дәріханада сатылмайтын себептер. Төртінші, әрдайым дайын бол. Өмір күтпеген жерден сынайды. Дайын адам құламайды. Денені шынықтыр, ойды сергек ұста. Ертеңге жоспар құр, дайындық бар жерде үрей азаяды. Бесінші, ауырсыну жау емес. Ауырсыну дененің ескертуі. Оны бірден басып тастау, хабаршыны өлтірумен тең. Алдымен себебін ізде. Ағза сені алдамақ емес. Алтыншы, шабытты жоғалтпа. Қызығушылығы жоқ адам тез қартаяды. Жаңа нәрсе үйрен, жаңа жер көр, жаңа ой ойла. Ынта жастықтың көзі. Жетінші, барға шүкір ет. Ештеңе мәңгі емес. Ата-ана, жар, достар, денсаулық бәрі уақытша аманат. Бағаламаған нәрсең бір күні жоғалады. Сегізінші, көбірек жүр. Қимыл өмір. Лифт орнына баспалдақ, көлік орнына жаяу жүріс. Аяқ қозғалған сайын жүрек соғады. Тоғызыншы, уайымға берілме. Болатын нәрсе болады. Уайым шешім емес. Сабыр ең мықты қорған. Оныншы, білгеніңмен бөліс. Білім теңіз. Бөліскен сайын көбейеді. Үйреткен адам екі рет үйренеді. 11-ші, ақшаға табынба. Ақша құрал, бақыт емес. Денсаулық кеткен соң ақша оны қайтармайды. 12-ші, үлгі бол. Үлкен іс жасаудың қажеті жоқ. Күлімдеу де үлгі, адалдық та үлгі, тәртіп те үлгі. 13-ші, зейнет деген жас емес. Қоғамға керек болуды тоқтатпа. Белсенді адам, тірі адам. Пайдаң тиген сайын өмірің ұзарады. 14-ші, миыңды жаттықтыр. Ойламайтын адам тез қартаяды. Кітап оқы, есеп шығар, талқыла. Ми бұлшық ет сияқты, қолдан басаң әлсірейді. 15-ші, тоқтыққа тойма. Артық тамақ, артық жүк. Қарныңды толық емес, жеткілікті деңгейде тойдыр. Жеңіл ас, жеңіл өмір. 16-ші, ұйқыны құрметте. Ұйқы тегін ем. Жақсы ұйықтаған адам жартылай сауыққан адам. Денеңе тынығуға мүмкіндік бер. 17-ші, күле біл. Шынайы күлкі стрестің жауы, күлкі жүректің демалысы. 18-ші, кешіре біл. Кек сақтау өзіңді іштен жеу. Кешірген адам жеңілдейді. Жеңілдеген адам ұзақ өмір сүреді. 19-ші, дұрыс тамақтан. Балық, табиғи майлар, пайдалы тағам жүрекке күш береді. Денеңе сапалы отын құй. Соңында ол былай деген: жастық жүректе, жастық ойда, жастық әрекетте. Ал жас деген жай ғана сан.